Бүгін Алматыда БК әуе компаниясының жолаушыларға билет құнын қайтару ісі бойынша өтіп жатқан сот отырысы жалғасты. 909 қазақстандық 52 миллион теңгеден аса ақшасын қайтаруды талап етуде. Ал әуе компаниясы болса билетті сатқан Делдал авиата компаниясы қайтару керек дегенге сайып отыр. Ал бұл компания билетті сатудан түскен қаржы бірден БКР-ге жіберілетінін айтады. Сондықтан жолаушыларға өтемақы төлейтін бізде қаражат жоқ дейді олар. БКР апат болған күннен бастап шахтарымыз ұшпайды. Қазір біздің табысымыз жоқ. Сондықтан жолаушыларға ондай қаражат тауып бере алмаймыз деген уәж айтуда. Әуе компаниясы жолаушылар тасымалдау сертификатынан айырылған. Алайда бұл жолаушылардың қарызын қайтарудан босатпайды, деді прокурор. Бек Эйр компаниясының билеттерін сатып алуға кеткен ақшаны өндіру туралы шағым талаптарын қанағаттандыруды сұраймын. Біріншіден, Бек Эйр компаниясының қызметін тұтынушыларға ұшақ билетінің құнын қайтару құқын мойындау керек. Екіншіден, жауапкерге тоқтатылған рейстердің билет құнын өтеуді міндеттеу қажет.